Мінекей, Қостанай қаласы, Қуат Ахметов ағамыз ауыстырған. Жоғарысында латын тілде жазып тұр. Сол өзі талап етіп, документ тапсырып ауыстырған. Бөтен қалаларда да ауыстыруын талап етеміз. Осылай ауыстырсын, жоғары жағында жазсын қазақ тілінде. Сол, қараңыздар, мінекей, қандай тамаша. Осылай болу керек, бәрі жерде ауысып тұру керек. Міне, мынау Қостанай қаласы, Қуат ағамыз ауыстырған кезінде, Қазақстанда болғанда. Енді бөтен қалаларда да осылай, дәл осылай қылып ауыстыру керек. Жоғарыда, мінекей, жазылып тұр «Орыс драма театры» деп қазақ тілінде. Сол Қазақстанда екі тілде жазылу керек міндетті түрде. Сол себептен бәрі өз, әр қазақ өзінің жерінде осындай жерлерді қарап жүру керек. Сол, қараңыздар, міне, мына қандай тамаша жазылып тұр жоғарыда. Болды, рахмет.